Астана мен Алматыда ондаған әуе рейсі ұшпай қалды. Мемлекетке 23 миллиард теңге қарызы бар кәсіпорындар банкрот деп танылды. Күрт құлдыраған мұнай Қазақстан экономикасына теңгеге қалай әсер етеді? Студия сарапшылары тарқатып айтады. Армардақтағайын тікелей эфирде басты жаңалықтар, студияда Қайырбек Жайлыбекұлы. Астана мен Алматы әуежайларында бірқатар рейстер кешігіп жатыр. Азаматтық авиация комитетінің баспасөз қызметі таратқан хабарламаға сенсек, елордада 6, Алматыда 4 бағытта әуе кемелері әлі ұшпаған. Оған ауа райының қолайсыздығы, экипаж мүшелерінің тапшылығы және өзге рейстердің кешігіп келуі себеп болуы мүмкін. Ал жоспары бұзылып жолдан қалғандар әлеуметтік желілерде шағымдануда. Олардың сөзіне сенсек, әуежай қызметкерлері тек ауа райының жайсыздығын алға тартып отырған көрінеді. Бірақ өзге рейстердің кедергісіз ұшып жатқаны түсініксіз дейді арызданушылар. Ал өкілетті органдағылар жолаушыларға алдын ала қамдануға кеңес беруде. Қазіргі уақытта Астана және Алматы әуежайынан бірқатар рейстер кешігіп қалып жатыр. Көбінесе бұл рейстер кешіккен себебі әуежайдың ауа райының жаман болуы. Сондықтан жолаушыларға ертерек өздерінің рейстерін шығар алдында үйден рейстерінің статустарын колл-центр немесе авиакомпаниялардың ресми сайттарынан білуге осындай ұсыныс бар. Аязға байланысты мектептерде де сабақ тоқтатылды. Бүгін Шығыс Қазақстан, Қостанай, Қарағанды, Астана қаласының оқушыларына сабақ болмады. Мәселен, Өскеменде 30 градус аязға байланысты 1 мен 4-ші сынып оқушылары оқымады. Ауа температурасы 30 градусқа дейін төмендегенде Семей қаласында да 1 мен 9-ші сыныптарда сабақ тоқтатылды. Елордада да 2-ші ауысымдағы оқушылар үшін сабақ болмайды. Айта кетейін, жел соғып, бұрқасын тұрғанда көру деңгейінің төмендеуіне байқалғанда мектептің барлық оқушылары колледждердің бір мен екінші курс студенттеріне сабақ болмайды. Шығыс Қазақстанда 127 кәсіпорын банкрот деп танылды. Бүгінде бұл кәсіпорындарға қатысты сот шешімі шығып қойған. Құрдымға кеткен өндіріс орындарының қатарында құрылыс фирмасы, құс фабрикасы, механика зауыты мен қатар ілкімді ондаған жобалар кіріп отыр. Банкрот деп танылған зауыт иелері ел бюджетіне 23 миллиард теңге қарыз болып қалған. Сондай-ақ жыл басынан бері 68 кәсіпорын қазынаға 8 миллиард берешек болып банкрот деп танылған екен. Жалпы облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің ақпараты бойынша бүгінде өңірде 241 өнеркәсіп банкроттық рәсімнен өтіп жатыр. Бұл компаниялардың несиелік қарыз құны 130 миллиард теңгені құрап отыр. Қазіргі таңда ел бойынша жалғыз көп компонентті аралас мата шығаратын фабрика банкроттық рәсімнен өтіп жатыр. Салық мамандарының айтуы бойынша банкрот болған кәсіпорындар олардың басты назарында. Мемлекеттік кірістер департаменті мен өкілетті орган ретінде үнемі талдау жасалып, банкроттық басқарушылармен жұмыс жүргізіледі. Олар өз кезегінде сол компанияларда қандай дүние мүлік бар екенін анықтап, сатуға қояды. Одан түскен ақшамен қарызды жабады. Ең бірінші кезекте жұмысшылар алдындағы жалақы бойынша берешек пен зейнетақы қорына аударымдар төленеді. Ал Қарағанды облысында мемлекеттік органдардың тексерісі кемігеннің орнына көбейіп кеткен. Аймақтық кәсіпкерлер палатасында қорытынды жиын өткізген кәсіпкерлердің құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес мүшелері осылай деп отыр. Бақылаушы және құзырлы орган қызметкерлері соңғы 10 айда ғана 7844 тексеріс жүргізсе, оның басым бөлігі жоспардан тыс атқарылған. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен 22% жоғары. Палата сарапшылары ұсынған статистикаға сенсек, бизнес ошақтарын тексеруге құмар мекемелер көш басында төтеншеліктер, мемлекеттік кіріс және полиция органдары бар. Ағымдағы жылы атқарылған жұмыстарға қорытынды жасаған кеңес мүшелері келесі жылы аймақтарды аралап, кәсіпкерлерді қабылдау жүргізуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ дұрыс шешім шығармай кәсіпкерлерді әуре сарсанға салатын шенеуніктер мен мемлекеттік мекемелерді жауапкершілікке тартатын заң жобасын даярлау үшін ұсыныс әзірлемек. Ендігі жерде кәсіпкерлердің шығындарын өтеуді қателік жіберген не салғырт қараған жауапты тұлғаға міндеттеу керек, дейді кеңес төрағасы. Шенділер әкімшілік тосқауылдар бойынша шешім шығарған кезде материалдық жауапкершілікті сезінулері тиіс. Егер олар оны негізге алмаса, мемлекет ескеруі тиіс. Кейде олар жеке мүддесі үшін шешім шығарады. Ондайға жол бермеу керек.
Түрлі тосқауылдар салдарынан Қазақстан бизнеске қолайлы мемлекеттер рейтингінде 65-ші орынды еленді. Осылайша ресми Астана кеңестік елдер арасында үздік үштіктің қатарынан көрінді. Тек Грузия мен Ресейден қалып отыр. Олар сәйкесінше 44 пен 55-ші орынға тұрақтады. Көштің басын Ұлыбритания бастады. Forbes журналы жариялаған тізімге ұзын ырғасы 161 ел кірген. Рейтингті жасақтауда мемлекеттің ішкі жалпы өнімі мен оның адам басына шыққандағы көрсеткіші және халықаралық саудаға қатысу үлесі ескерілді. Оған қоса жеке меншік, инновация, салық, технология құқықтарының қорғалу деңгейі назарға алынған. Forbes-тың мәліметінше ел экономикасының негізгі үлесі мол қорға ие көмірсутегі мен пайдалы қазбаларға тиесілі. Басылым мамандары мұнайға тәуелді мемлекеттің үкіметі көлік, фармацевтика, телекоммуникация сынды секторларды дамыту арқылы өз экономикасын әртараптандыру мақсатында алғашқы қадам жасаған ерекше атап өтті. Дегенмен соңғы жылдардағы оң нәтижелерге қарамастан қалталы инвесторлар Қазақстандағы қағазбас пен жемқорлықтың өршіп тұрғанына алаңдаулы. Сонымен қатар банк жүйесінің жағдайы да қалталы азаматтардың көңіліне күдік ұялатып отыр. Мұнай бағасы 55 долларға дейін арзандады. Эталон маркалы қара алтынның индекстері бірден 4% құлдырады. Нарық ойыншылары ақшадағы мұнай өндірісі шамадан тыс артып кететіне алаңда отыр. Әлем экономикасы өсімінің тұралап қалуынан да секем алуда. Құрама Штаттарының энергетика министрлігінің деректеріне қарағанда, өткен аптадағы өндіріс көлемі тәулігіне 11,6 миллион баррель деңгейінде сақталды. Ал елімізде доллар қымбаттай түсті. Бүгінгі таңғы сессияда ұлттық валюта 1 теңгеге әлсіреді. Сөйтіп көк банкнотаның құны 371 теңге 43 тиын болды. Оған федералды қор жүйесінің пайыздық ставканы арттыруы ықпал еткенге ұқсайды. Американың орталық банкі базалық мөлшерлемені осымен 4-ші рет көтеріп, ақыры 2,5%-ға жеткізді. Сәйкесінше қордың доллар ставкасын арттыруы кредиттердің қымбаттауына әкеледі, демек дамушы елдердің валютасына тағы соққы болады. Соған қарағанда теңгенің одан бетері құнсызданатын түрі бар. Осыған қатысты халықаралық экономикалық қатынастар бойынша сарапшы Амалбек Өміртаев пен тәуелсіз сарапшы Ильяс Қашановтың пікірін білейік. Амалбек бізде Алматыдан, ал Ильяс Астанадағы студиямыздан қосылып отыр. Армысыздар, Амалбек, Ильяс? Амансыздар. Сонымен бүгінгі жағдайға қарасақ, шикізаттың арзандап, доллардың қымбаттауы заңдылығын орындалғанына куә болып отырмыз. Осы орайда сұрақ туындайды, неліктен қаралтын нарығындағы бағалар күрт құлдырады? Егер айта кетсек, бұл заңнама 2014 жылға дейін ғана істеген еді. Қазір ғана орын алып отырды. Бірақ мысалына мұнайдың бағасының түсіп кетуі, бұл өзіңіз айтып кеткенде үш ірі мемлекет бар. Ол Қытай, Ресей және ақш мемлекеттер тарапынан мұнайды өндіру деңгейі 11 миллион баррельдің үстінде көрініп отыр. Соның негізінде жаңдай нарықтың қатысушылары өздерінің ойлары ақталмағаннан кейін тезірек сатып жатыр. Соның негізінде мысалына 54 долларға дейін Brent маркасы түсіп кетіп отыр. ОПЕК осы 6-7 желтоқсанның аясында кездесу өткізді. Осы 2019 жылдың бірінші жартылығында 1,2 миллион баррель күніне жаңдай азайтамыз, шектейміз деп елді жаңдай түсіндіруде. Ильяс, осы орайда мен өзіңізге жалпы көрермендерге шикізат нарығындағы бағаларға зер салуды ұсынғым келіп отыр. Мына мәліметке зер салсақ, жалпы осы уақытқа дейін бізде қазан айында 80 долларға дейін қымбаттаған қара алтынның бағасы, содан кейін бірден күрт құлдырап кетті де, қазіргі таңдағы бағасы, дәл қазіргі сәттегі бағасы 54 доллар 79 центке теңесті. Осы орайда тағы да бір сұрақ туындайды. Қара алтын нарығына біздің бюджет байланғаны белгілі. Соған сай осы қара алтын базарындағы бағалардың Қазақстан экономикасына қандай әсері бар? Амалбекті сөзге тартсақ. Рахмет. Жалпы әлемдік экономикада, әлемдік энергетикалық нарықта қазіргі таңда үлкен бағаға қатысты тұрақсыздық пайда болып отыр. Бұл жердегі маңызды мәселенің бірі бұл мына мұнайға деген бағаның қалыптасуы. Мұнай бағасының қалыптасуы, ценообразование, бұл өте күрделі. Бұл жерде жаңағы основной мынау нарықтың заңына сәйкес сұраныс пен ұсыныс бар. Бұл жерде мына мұнай өндіруші, мұнай экспорттаушы мемлекеттердің
жаңағы саясаты, одан бөлек мұнайды тұтынушы басты импортерлардың жаңағы нарыққа өз әсерлерін жаңағы бағалық саясатын жүргізуі, бұлардың барлығы сайып келгенде энергетикалық нарыққа тікелей әсер етеді. Ал мына қазіргі жаңа экономикалық тәртіп деп атап жатамыз, мына мұнай бағасындағы өзгерістер, одан бөлек мына валюта бағамындағы, қаржы нарығындағы өзгерістердің барлығы әлемдік экономикадағы әртүрлі үдерістердің пайда болуына алып келеді. Қазақстандағы жағдайды айтсақ, қазақстандағы экономикалық тәртіптің қай секторларға әсер етеді, нақтырақ айтсақ? Ал енді Қазақстанға келетін болсақ, Қазақстан дамушы елдер қатарына жатады және бізде мұнай экспорттаушы, шикізат экспорттаушы мемлекеттердің біріміз. Мұнай бағасының, әлемдік энергетикалық ресурстардың бағасы біздің мемлекеттік кірісімізге тікелей әсер етеді. Бірақ біз 2016-2017 жылдары мұнай бағасының қазіргі бағадан да төмен жағдайларымен біздің экономикамыз кездескен болатын. Сол себепті біздің мына осы жақында, осы күз айларында басталған мұнай бағасының қайта кері шегінуіне біздің үкіметтің, тиісті ұлттық банктің, одан бөлек тиісті министрліктердің жоспары, стратегиясы дайын деп ойлаймын. Бірақ негізінен бұл өңдеуші өнеркәсіпке тікелей әсер етеді. Одан кейін мұнай бағасының арзандауы біздің валютамызға тікелей әсер етеді. Яғни мына жаңа айтып жатырмыз, Федералды резервтік банктің ставкілерді көтеруі бұл доллардың қымбаттауына алып келеді. Доллардың қымбаттауы әрине, доллар қай жақта қымбат болса, доллар сол жаққа қарай қаша бастайды. Ал біздің экономикамыз шетелдік валюталарға белгілі бір дәрежеде мұқтаждығы бар. Амалбек, сонда теңгенің қазіргі бағамын жаңа биржадағы бағамын айтып өттік. Амалбек, хабар барысында айтып өттік. Қазір бізде доллар 371 теңге биржадағы бағасы. Одан бетер құнсызданады деп айта аламыз ба? Яғни федералды қор жүйесі ставканы арттырды соның салдарынан. Федералдық қор жүйесінің пайыздық ставкасын жоғарылатуы бұл бірінші жаңағы энергетикалық ресурстардың бағамына әсер етеді. Бұл сәйкесінше біздің теңгемізге энергетикалық ресурстардың бағасы арқылы біздің теңгемізге әсерін тигізеді, өз әсерін. Бірақ бұл біздің теңгеміз тікелей жаңағы Федералды резервтік банктің саясатына тікелей байланысты деген сөз емес, бірақ белгілі бір деңгейде эффектілері байқалатын болады. Алайда біздің теңгеміздің құнсызданып кетуі мүмкін деген болжамды кесіп айта алмаймын олай. Ильяс, осы пікірмен келісесіз бе? Жоқ, қарамағы іші келіп тұр. Амалбек мырзан тікелей жаңағы көзқарасына. Енді бұл жерде көрініз бұл қара алтынның бағасын ұсыныс пен сұраныс беріліп отырды. Біз бұл жерде бүкіл мемлекеттер ұсыныс жағынан қарап жатыр. Бағаның бағасын асырғысы келеді, ұсынысты шектеп отыр. Бұл жерде сұраныс жағынан да келу керек те. Бағаның құлдырауының себебі ол мына ақш қытайдың тауарларына пошлиналар салып отыр. Соның негізінде жалпы екі үлкен ірі мемлекет болғаннан кейін әлемдік экономиканың өсуі өте бәсеңдеп баратты. Сондықтан да негізі мына қара алтынның бағасы төмендеп отыр. Егер мына біздің өзіміздің елімізді және теңгемізді ала тұрсақ, ол мұнай газ отрасына ғана кері әсерін тигізеді. Бірақ негізі біздің жандай мұнайдан түскен табысымыз ол Самұрық қазына қорына түседі. Жалпы табыстар қазынаға түсетін ол 70% салық қалыптастырады да, ол сверхприбыль бар, сосын кейін жаңағыдай роялти бар. Әрине бағаның жаңағыдай мұнайдың төмендеген кері әсерін еткізеді. Бірақ біз мына федералдық резервтік жүйеге де қарамаймыз да, біз көбінесе өзіміздің мына негізгі сауда партнерларымызға қараймыз. Ол мына солтүстік көршіміз Ресейге мысалы 2017 жылы 20% сауданың жаңағыдай көлемінің 20% Ресейге келді. 16% мына Қытайға келді. Екі мемлекеттің де ақшалары құнсызданып жатыр. Ресейдің валютасы 12%-ға құнсызданды. Сонымен қатар біздің теңгемізде теңеліп алды. Иә, сондай ақ Ильяс, жалпы кейбір мамандардың пікірін оқығанда ертең ақпан айында теңгеге деген сұраныс артады дейді. Өйткені әрі компаниялар өз салықтарын теңгемен жабады.
Осымен келісесіз ғой. Жалпы, одан бетер құнсына түйге бір негіз жоқ секілді. Жоқ, 370 деген ең қолайлы курс деп есептеймін. Түсінікті, уақытыңызға байланысты сұхбатты аяқтауға мәжбүрміз. Ильяс және Амалбек, сіздерге алғысымды айтамын. Естеріңізге салайын, бүгін біз мұнай бағасына, теңгенің бүгінгі тағдырына шолу жасаған болатынбыз. Менің сұрақтарыма жауап берген Амалбек Өміртаев, ол халықаралық экономикалық қатынастар бойынша сарапшы және тәуелсіз сарапшы Ильяс Қашанов. Алғыстарымыз шексіз. Алды жалғастырамыз. Мұнай бағасының арзандауы Ресей экономикасына ауыр соққы болып тиет. Халықтың әлеуметтік жағдайы нашарлап, ел президенті Владимир Путиннің беделі түседі. Блумберг сарапшылары осындай болжам жасап отыр. Толығырақ келесі бейне материалда. Ресей экономикасының басына бұл түйірілет. Былтыр зейнетақы реформасына қарсы наразылық күшейгенде ол елде әлемдік футбол чемпионат өтіп жатқандықтан елеусіз қалған еді. Бірақ осыған қарамастан билік зейнет жасын ұзартты. Халық кезекті рет көнбістік танытты. Бірақ келесі жылы болатын қиыншылықтар қыса түскенде оларды басып жаншу мүмкін болмайды. Оның үстіне жастар тарапынан да билікке қарсы топтар күш алып келеді. Соңғы көтерілістер оларды консервативтік құндылықтармен алдарқататын заманның өтіп кеткенін аңғартты. Қырым аннексиясынан басталып Керч бұғазындағы жанжалға дейін ұласқан мәселелер. Одан бөлек Скрипальсы, қару саудасы мен газ экспорты Путиннің батыс елдер алдындағы абыройына нұқсан келтіріп, қарым-қатынасты нашарлатты. Оның Хельсинкиде Трамппен болған кездесуде ешқандай мәселені шешпеді. Тараптар арасындағы байланыс ушығып кетті. Егер Кремль химиялық қарудан бас тартпайтын болса, онда АҚШ пен арадағы сауда және дипломатиялық қатынасқа қатысты шектеулер күшейе түседі. Естеріңізге сала кетейік, екі ел арасындағы жағдайдың ушығуына Скрипальсы себеп болған еді. Батыстың Ресейге қарсы санкциялары елдегі ірі компаниялардың жұмысына кедергі келтіруде. Олар мемлекеттің жалпы ішкі өніміне қосатын үлесі 20-21%-ға тең. Шектеу көргендер қатарында мұнай компаниялары, ірі мемлекеттік банктер бар. Олардың актив көлемі банк секторының 54%-на тең. АҚШ санкция салған компаниялар саны 400. Олардан сөйтін табыс 30 триллион рубль. Одан бөлек Ресейдің Ливия мен Венесуэллаға қолдау көрсетуі де америкалықтарға жақпады. Мәскеу оны мұнай секторындағы стратегиялық жоспарларын жүзеге асыру үшін жасап отыр. Бірақ өндіріс көлемін азайтуға келіскен елдің одан көп пайда табуы неғайбыл. Осыған қарамастан Путин кеше кірістің өсетінін айтты. Дегенмен оған сарапшылар күмәнмен қарайды. Кезек спорт жаңалықтарында онымен әдеттегідей әріптесім Самат Қарағатов таныстырады. Самат, қайырлы күн. Қайырлы күн, Қайырбек. Футзалдан Қайрат клубы жарыс жолынан шығып қалыпты ғой. Оларды кім ығыстырды? Иә, өткен жылы чемпионаттың Қайрат командасы биыл жартылай финалға салмады. Бұл жылы Ақтөбе командасы Алматы клубтың алдын орап кетті. Сонда енді бас жүлде үшін кімдер таласады? Енді ақтөбеліктер Рудный қаласының Аят клубымен бас жүлдені сарапқа салады. Армысыздар, қымбат көрермендер, спорт жаңалықтары бірер сәттен кейін. Ауыр атлетикадан Қатар астанасы Доха қаласында халықаралық турнир жалғасуда. Беделді жарыста сынға түскен Қазақстан құрамасының спортшылары үздіктер қатарында. 61 келіге дейінгі салмақта жарыс жолынан шыққан отандасымыз Игорь Сон күміс жүлдеге қол жеткізді. Жұлқа көтерді жерлесіміз 118 келіде салмақты бағындырды. Серпе көтерді 149 келіде зілтемірді басынан асырған Игорь Сон екі салмақ қосындысы бойынша 267 ұпайға қол жеткізді. Отандасымыз чемпион атанған Жапония спортшысы Хаято Хираиге жол беріп қойды. Қола жүлдені күншығыс елдің тағы бір өкілі Шин Ошида еншіледі. Осы салмақта сынға түскен тағы бір жерлесіміз Арлей Чонтей 4-ші орнын алды. 67 келіде өнер көрсеткен Фархат Харки жүлдеге бір табан жете алмады. Екі бағдарлама қорытындысы бойынша отандасымыз 4-ші сатыға табан тіреді. Алдағы уақытта жарыс жолына Рио олимпиадасының чемпионы Нижат Рахимов пен 4 дүркін әлем чемпионы Илья Ильин шығады. Футзалдан Қазақстан Кубогы жолындағы жарыс жалғасуда. Кезекті жарыс күнінен кейін ақтық сынға шыққан командалар белгілі болды. Өткен жылы кубокты ұтып алған Қайрат командасы финалға берілетін жолдамадан құр қалды. Жартылай финалда алматылық ұжым Ақтөбе клубына жол беріп қойды. Кездесуді ширақ басқан ақтөбелік футболшылар бірінші таймның басында есеп ашты. Голдың авторы Алан. Қарымта шабуылға шыққан Каканың шәкірттері үзілістен кейін екі голмен жауап қайтарды. Бұл сәттерде мергендігімен танылған Шыңғыс Есенаманов қос голдың авторы атанды. Бірақ Алматылық клуб жеңіс есебін ұстап қала алмады. Кездесу аяғына қарай Ақтөбе командасы Тараз қаласын теңестіріп кетті.
Ал пенальти сериясында Кайрат командасы 6-5 есебімен ұтылып қалды. Енді финалда Ақтөбе командасы Рудный қаласының Аят клубымен бас жүлдені сарапқа салады. Құрлықты хоккей лигасының ойында жалғасуда елордалық Барыс командасы өз алаңында ұтылды. Кезек турда Ярославль қаласының Локомотив клубын қабылдаған Андрей Скабелканың шәкірттері 2-1 есебімен есе жіберді. Кездесудегі алғаш голды ресейлік клуб бірінші кезең басында соқты. Әріптесінің пасынан кейін Степан Санников командаластарының қошеметіне бөленді. Қарымташ алғашқан алаң қожайындар үзілістен кейін таразы басын теңестірді. Қорғаушылар қателігін ұрымталып пайдаланған Роман Старченко мергендігімен танылды. Бірақ астаналық хоккейшілердің қуанышы көпке созылмады. Кезекті рет сан басымдығын иелеген Локомотив командасы есептеседі. Бұл жолы Аверин мүлт кетпеді. Қалған уақытта Қазақстанда клуб есептен естірушін аянып қалмады, бірақ қорғанысын берік ұстаған өйселі бұжым жеңіс есебін ұстап қалды. Ойын ұтылғанда қарамысан Андрей Скабелканың шәкірттері жекпі-жекті өздік шықты. Патрис Карменің соққысынан кейін Локомотив қорғаушысы Никита Черепанов мұз айдына сұлап түсті. Келесі кездесуін Барыс командасы енді Владивосток қаласының Адмирал клубына қарсы өткізеді. Шайбалы хоккейден Қазақстанның жастар құрамасы әлем чемпионатына дайындығын жалғастыруда. Канада мемлекетінде оқу жаттығу жиында жүрген Сергей Старыгиннің шәкірттері жолдастық кездесу өткізді. Виктория қаласында жүрген жерлестеріміз жергілікті Альберни университетінің командасымен өзара мықты анықтады. Кездесуді толассыз шабуылдармен бастаған Қазақстан құрамасы 3-0 есебімен алға шықты. Алдымен Максим Мусоров командасын алға шығарса, келесі сәттерде Саян Данияр мен Валерий Орехов мергендігімен танылды. Қарымта шабуылға шыққан канадалық хоккейшілер 2 голмен қарымта қайтарды. Қалған уақытта ойын тактикасын ұстанған Сергей Старыгиннің шәкірттері Альберни клубының қақпасына тағы да 2 шайба соқты. Еске салайық, желтоқсан айының 26 Смен Ханкрайның алты саралғанда Канада мемлекетіне шайбалы хоккейден жастар арасында әлем чемпионат өтеді. Қазақстан құрамасы бұл тобында өнер көрсетеді. Топты кезеңде біздің командамыз Финляндия, АҚШ, Швеция және Словакия командаларымен өзара мықты анықтайды. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Қайырбек, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, еске салайын, спорт жаңалықтарын әріптесін Самат Қанағатов таныстырды. Еске салайын, ғаламторда сайтымыз abctv.kz, әлеуметтік желілерде ресми парақшаларымыз бар, кіріп оқи жүріңіздер, тіркелуді ұмытпаңыздар, әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.